Елімізде травматикалық қаруларды қарапайым азаматтардың ұстауына тыйым салынатын болды. Бұған қатысты ішкі істер органдары туралы заң жобасын мәжіліс екінші оқылымда мақұлдап сенатқа жіберді. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Назарларыңызда парламент бағдарламасы. Хабарымыздан көретіндеріңіз. Ақтау жұрты күкірт қалдығынан зардап шегуде. Қаланың қақ ортасында ашық-шашық жатқан улы химикат ауаға тарап жатыр деп мәлімдеді Жамбыл Ахметбеков. Ішкі істер министрлігінің қызметкерлері жалдаған баспанасының ақысын үкімет төлеп беретін болды. Заң жобасына осындай талап енгізілді. Ішкі істер органдары туралы заң жобасы мәжілісте қызу талқыланған белгілі. Әсіресе құқық қорғаушылардың күдіктіге қарсы ескертусіз оғатуына мүмкіндік беретін бап жазба келіп, оның қажеттілігін бірінші дәлелдеп баққан еді ішкі істер министрлігінің өкілдері. Алайда бұған қарапайым халықты да депутаттарды да иландыра алмады. Қоғамда қызу пікір талас тудырған ішкі істер органдары қызметкерінің ату қаруын ескертусіз қолдану құқығын қарастырған нормада заң жобасынан алып тасталды. Құжатқа қатысты дау тудырған екінші мәселе жарақаттаушы тапаншаларды азаматтық айналымнан шығару турасында болды. Бұған әсіресе Ақ жол партиясының фракциясы табанды қарсылық танытқан еді. Десе де ішкі істер министрлігі заң жобасынан күдіктіге қарсы ескертусіз оғатуға мүмкіндік беретін бапты алып тастаған соң, ақжолдықтарда травматикалық қаруларды қарапайым азаматтардың ұстауына тыйым салуға келісім бердік деп отыр. Соңғы кезде анықталған болған бір себеп, мына травматикалық қаруды қазір кезде қылмыстық топтары оқпен ататын қаруға айналдырып отыр екен. Ол техника жағынан ешқандай кедергі жоқ екен оған. Сол сәтте мынандай осы еркін түрде еркін айналымда бар болатын қаруды біз осындай әскери қаруға айналдырмау үшін оған әрине біз тыйым салуымыз керек деп шештік. Яғни бұл кезде бізде мына ішкі істер министрлігінің көзқарасын түсіндік деп айтуға болады. Оларға қарай қадам бастық, олар да біздің айтқанымызды естіді. Жарақаттаушы тапаншаларды қызметтік қарулар санатына қосу туралы бап 2016 жылдан бастап күшіне енетін болды. Ал оған дейінгі 2 жыл ішінде үкімет азаматтардың қолында қаруларды сатып алу тиіс. Бұл үшін бюджеттен бірнеше миллиард теңге бөлінбек. Ал құжаттың үшінші басты жаңалығы алғаш рет құқық қорғау қызметкерлерінің әлеуметтік мәселелерін шешу тетігі нақты жазылды. Әсіресе депутаттар арнайы тарау қосып, баспанамен қамту және жәрдемақы төлеу тәртібін айқындап берді. Алайда бұл сыбаға сақшылардың барлығына бірдей тимейтін секілді. Криминалдық полиция, тергеу, анықтау, жедел криминалистік қызметтер, ұйымдасқан қылмысқа, экстремизмге және есірткі бизнесіне қарсы күрес бөлімшелері тұрғын үй жалдауына нысаналы ақшалай өтемақы төлеу. Ішкі істер органдарының қызметкерлері орын ауыстырған кезде қызметкердің өзін 2 айлық ақшалай ұстау және өзімен бірге көшкен отбасының әрбір мүшесіне жарты айлық ақшалай ұстау мөлшерінде көтерме жәрдемақы төлеу қарастырылған. Ал құқық қорғаушы қызмет бабымен бір өңірден екінші өңірге ауысса, оның және отбасының жол шығыны, сондай ақ жүк тасымалының ақысы да мемлекет есебінен өтелетін болды. 110 мың, 130 мыңға жоқ санында өзінің мысалы сарбаздар бар мекеме ғой. Осы уақытқа дейін осылардың әлеуметтік мәселесі мүлдем шешілмей келе жатты деп айтуға да болады. Енді қол жеткізіп мына заң жобасының аясында жыл сайын мемлекеттен 10-нан 15 миллиардқа дейін ақша бөлініп, тек қана соларды жаңа тұрғын үймен қамтамасыз етіп беру мәселесінің төңірегіндегі мәселесі қозғалды. Мұра осы заң қабылданса, осы шешіле бастайды. Осылайша мәжілісте 200-ден аса ұсыныс қосылып, әбден пысықталған заң жобасы сенатқа жіберілді. Енді құжатты жоғары палата депутаттары талқылауға кіріседі. Маңғыстаулықтар күкірт қалдығынан зардап шегіп жатыр. Осылай деп мәлімдеген мәжіліс депутаты Жамбыл Ахметбек қоршаған ортаны қорғау министрі Нұрлан Қапаровқа сауал жолдады. Қазазот жауапкершілігі шектеулі серіктестігі аумағында 100 мың тоннадан астам күкірт қалдығы ашық күйінде қараусыз жатыр. Осылайша адам ағзасына аса қауіпті болып табылатын күкірт желмен ұшып қала тұрғындарын улап жатыр. Депутаттың айтуынша аса қауіпті күкірт қалдығы ашық шашық жатыр. Ал оны жою ісін жүргізу тиіс мекеме қарекетсіз. Сондықтан Жамбыл Ахметбек қоршаған ортаны қорғау министрінен экологиялық проблеманы жеке бақылауына алып, шұғыл шара қолдануын талап етті. Осымен біздің бағдарламамызға бүгінгі уақыт аяқталды. Аман, сау болыңыздар.